Мінекей, шүкір Алла деп 4409 долларымызды шығарып алдық. Жаңағы 2.078.000 теңге. Мінекей, Каспий Голдымызға шүкір Аллаға. XM брокерінен түскен. Ассаламуалейкум барлықтарыңызға. Күні кеше ғана бізде долларға байланысты CPI жаңалығы шыққан болатын. Сол жаңалыққа мен сделкаға кірген болатын. Яғни жаңалықты алдын ала қарастыра отырып, сол жаңалықтың қалай шығатынын нәтижесіне примерно болжам жасай отырып, енді болжам деуге де келмейді. Әрине біз адам болғаннан кейін біз болашақты білмейміз, бірақ та сол жаңалықтардың нәтижелеріне сүйене отырып, жаңалықтарды оқи отырып, зерттей отырып, солардағы факттерді ескере отырып, сондай бір сделка ашқан болатынмын. Алтыннан менде кеше міне жаңалық бізде сағат 17:30-да шыққан болатын Қазақстан уақытымен. Мінекей 17:30 төменде көрініп тұрғандай. 17:30-дан жаңалық шыға сап 5 минуттың ішінде баға $70, яғни 4030-дан былайша айтқан кезде 4100-ге дейін $70 қозғалыс берген. Сол қозғалыстан мен мінекей мен Telegram каналыма салған болатынмын. Тазасы не $4000, $4037 таза табыс тапқан болатын. Ол жердегі қолданылған ақша не бәрі мінекей $372 деп тұр бізде. $372, содан тазасы $4000 теңгемен санайтын болсақ, $2000 таза пайда, 2 миллион теңге таза пайдамен жабылған болатынмын. Оны мен Telegram каналыма салдым. Telegram каналға плюс өзімнің осындай жаңа разборларды, анализдерді, сделкаларды осылай жіберіп отырамын. Кім Telegram каналда жоқ, Telegramға Нұрбол Қалымбек деп жасаңыздар, мінекей осындай фотомен Telegram каналым тіркеліп алсаңыздар болады. Сол жақта да сіздермен бұлай байланыста отыра аламыз. Мінекей сделка мына жерден ашылды, мына жерден жабылды. Нәтижесі мінекей көріп тұрғандарыңыздай $4000 нәтиже болды. Енді көп адамда сұрақ туындайды. Жаңалық кезінде рискованный ғой. Жаңалық кезінде рискованный. Баға бір жақтаға ұшып кетуі мүмкін. Ол жерде сіз бүкіл ақшаңызды да жоғалтуыңыз мүмкін. Мен оны рискті түсініп отырмын, ол рискті біліп отырмын. Сол рискті біле отырып, өзімнің фундаменталды анализді зерттеуіме, тәжірибе, эксперимент жасауым үшін және қосымша сол арқылы табыстауым үшін өзімнің $300 рисковать етіп, осындай сделка қарастырдым. Нәтижесінде Алланың қалауымен 300 қанша доллармен $4000, 2 миллион теңге таза табыс алып келіп отыр. Енді оған разбор жасап бергім келіп отыр сіздерге, яғни сіздерде жалпы фундаменталды анализ жағынан біліп отыру үшін. Бірақ та бұл нәрсе ешқандай да кеңес емес, ешқандай да сіздерге осылай ашсын, осылай нетсін деген сөз емес. Сразу айтайын, бұл жерде сіз егер де бағытын дұрыс анықтай алмайтын болсаңыз, фундаменталды анализ дұрыс жасай алмайтын болсаңыз, онда бүкіл ақшаңызды жоғалтып қоясыз. Сондықтан соны міндетті түрде ескеріңіздер. Алдын ала ескерту. Бұл сіздерге рекомендация емес, инвестициялық кеңес емес, ешқандай да сигнал емес. Бұл тек сіздерге фундаменталды жақты зерттеу үшін, фундаменталды анализді ескеру үшін сол нәрсені сіздерге алдын ала айтып кету. Сондықтан да бұл деген жаңалық кезінде баға бір бағытта ғана ұшады дегенді де білдірмейді. Соны да ескерте кетейін. Жаңалық кейбір моментте қалай болады? Мысалға, мынау бір бағытта ұшты, дұрыс па? Бірақ кей кезде болады. Сіз қандай сделка ашсаңыз да, баға былай кетеді, 1 секундта былай кетеді, 2 секундта былай кетеді, сөйтіп біліп жүріп алуы мүмкін. Сол кезде сіз лонг ашсаңыз да, шорт ашсаңыз да ұтыласыз, яғни бүкіл ақшаңызды жоқ қылып жібереді. Сондықтан да жаңалық кезінде сделкаға кіру өте рискі жоғары болып танылады. Сондықтан да соны ескеріңіздер. Ал мен кешегі жалпы неге қалай фундаменталды анализді қалай жасадым, соны қазір сіздермен бір талдау жасап бергім келіп отыр. Фундаментал жағынан сіздер нарықты түсінулеріңізге көмек үшін. Ол үшін мен өзім көбінесе әрине Forex Factory деген сайт бар, мен көбінесе Investing.com деген сайтты қолданам. Соның ішінде мінекей экономический календар бар. Сол жерде бізде жалпы жаңалықтар шығады. Бүгін бізде енді 18 минуттан кейін PPI жаңалығы шығады. Кеше бізде CPI деген жаңалық шыққан болатын. Бұның нәтижесі біздің инфляцияның жоғарылауы, инфляцияның төмендеуіне әсер ететін маңызды жаңалықтың бірі болып табылады.
Қараңыздар, бізде не доллар деп тұр, долларға қатысты ол кеше 17.30-да шықты, мінекей 17.30-да шыға салды, қалай әсер етті. 17.30-да шықты, үш маңызды жаңалық, CPI-дің жаңалығы. Так, мына жерде бізде өткен нәтижесі мына қатардағы, ортадағы біздегі прогноз, яғни осындай шығуы мүмкін деген прогноздар береді, жалпы жиналған ақпараттарды қолдана отырып та. Сөйтіп, нәтижесінде вообще одан да жаман шықты. -0,1 деген -0,4 шықты. Ол деген өте жаман доллар үшін. 0,2 деген жоқ 0 шықты. Ана жерде 3,8 деген 3,5 шықты. Бұл деген доллар үшін жаман. Әрине, то есть кері әсерін береді. Ол дегеніміз инфляцияның бұрынғыдай қорқынышты емес, қалыпты жағдайда екендігін білдіреді. Ал егер де инфляция қалыпты жағдай болатын болса, онда не істейді? Доллар ары қарай құлауына әсер етеді. Ал егер де инфляция өсетін болса, онда бізде пайыздық мөлшерлеме өседі, және де облигациялар өседі. Соған қарай инвесторлардың көбісі не істейді? Сол долларға қарай ақша сала бастайды. Ал егер де инфляция тұрақталатын болса, облигацияның кірісі де төмендейді. Сөйтіп процентный ставка да өзгеріске түспеуі мүмкін деген сияқты. Соларды бүйтіп қарайтын болсақ, негізі жаңалықтан барлығы бір-бірімен байланысты. Осылай ескеретін болса, кеше CPI жаңалығы бізде осылай шықты. Енді бұл жерде біз қалай білдік? Қарапайым нәрсе. Оның алдындағы жаңалықтар бар бізде, оның алдындағы еңбек нарығының жаңалығы бар. Солардың барлығын ескере отырып, плюс күнделікті біз сауда жасар алдында күнделікті әлемдегі маңызды жаңалықтарды оқимыз. Жаңағы соғыс болсын, инфляция болсын, еңбек нарығы болсын, жалпы қандай факторлардың барлығы әсер етеді. Оған дейін бізде инфляцияға қатысты, пайыздық мөлшерлемеге қатысты тағы да маңызды жаңалықтар шыққан болатын. Олардың барлығын ескердік. Соларды ескере отырып, біз тағы да плюс осы CPI-ді мен шамамен осындай бағытта осылай шығуы мүмкін екендігіне бір анализ жасаған болатын. Енді қараңыздар, бізде өткендегі 0,5 болды, 0,5 болып тұрып, сразу бізде факт, то есть прогноз -0,1 көрсетіп тұрды. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз демек, бұл прогноздың өзін мынандай деп қоя салмайды да, не істейді? Шамамен осы уақытқа дейін жиналған ақпараттардың барлығына сүйене отырып, шамамен осындай шығуы мүмкін деген не қояды? Сан қояды. Вот демек 0,5 болып тұр, уже минуске түсіп кетті, -0,1-ге түсіп кетті. Демек CPI-дің төмен шығуы вероятності жоғары деген сөз. Мұнада да дәл солай. Енді бұл да нейтрально 0,2 деп тұр. Бұның өзі 0 шығып қалды. Мысалы, қосымша қолдау беріп тұр да. Енді мынада 4,2 деп тұр, прогнозы бізде 3,8 деп тұр. Демек, ол CPI төмен шығуы мүмкін дегенге вероятності көбейтіп тұр. Ол не істеді? 3,5 шықты. Демек, осыларды ескере отырып қарайтын болсақ, демек CPI кеше төмен қарай шығатынына бізде бір осындай бір анализі болды. Сөйтіп осыларды ескере отырып, не только бұл ғана, айттым бағана, осы уақытқа дейін шыққан жаңалықтардың барлығы бір-бірімен байланысты. Соларды ескере отырып, осыны ескере отырып, CPI-дің төмен шығатынын ескеріп, сөйтіп кеше тура 5 секунд қалған кезде, уже 5, 4, 3 деген кезде, енді көріп жатқан шығарсыздар, TikTokта, Instagramда сөйтіп сделка жасап жатады да жаңалық кезінде. Бірақ енді ол өте рискі жоғары, бірден ақшаңызды жоғалтуыңыз мүмкін. Сондықтан мен кеше сол өзімнің 300 қанша долларымды рисковать етіп, өзімнің жасаған фундаменталды анализімді тексеріс ретінде, эксперимент ретінде жасап көрдім. 5 секунд қалған кезде сделка ашылды, мінекей нәтижесін сіздерге бөлістім. Бүгін Telegram каналға жазып жібергенмін, неліктен екенін разбор жасап берем деген. Мінекей разбор жасап отырмын. Мінекей нәтижесі 372 доллардан тазасы 4037 доллар. Қазір осы видеоның аяғында Каспиға шығарып алған болатым. Сол Каспиға шығарып алған моменттегі видеоны түсіріп алғам. Соны қазір сіздерге көрсетем дәлел ретінде. Сондықтан жалпы жаңалық кезінде осындай дүние жасағанымды сіздерге бір разбор жасап беріп отырмын. Жалпы нәтижесі осындай болды, бірақ та жаңалықты всегда бұлай алдын ала білу өте қиын. Ол мәселе мына жерде минус деп шыққанымен тұрады да, ол 0,5 емес, плюс 0,6 шығып кетуі мүмкін. Ол кезде сіз облом боласыз, бүкіл ақшаңызды жоғалтасыз, сіз айтқандай болмай қалуы мүмкін. Сондықтан да жаңалыққа ғана сеніп сделка жасау, ол уже таза казиноға жатып кетуі де әбден мүмкін. Сондықтан сіз ол жерде либо жоғалтасыз, либо табасыз дегенмен кіресіз, яғни
сіз үлкен риск алып отырсыз. Ол жерде де былай рисковать еткен күннің өзінде де мысалға 300 қанша доллар мен үшін жоғалтсам да ешқандай маған әсері жоқ. Яғни мен оны рисковать етуге дайын болғандықтан сондай рискке барып отырмын. Ал егер де сіз соңғы ақшаңызбен, қатты керек ақшаңызбен үйтіп рисковать ету өте қате болып саналады. Ол уже сіздің өз-өзіңізге зиян келтіруіңізге жатады. Сондықтан да осы нәрселерді ескерсек дұрыс болады. Жалпы фундаментал жағынан осылай анализ жасалды. Сіздерге негізгі қарастырған сделка осындай болған болатын. Жалпы осы видео ұнаған болса лайк басыңыздар, комментарийға өз ойларыңызды жазыңыздар және каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Онымен қоса біздің телеграм каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар.